Малдың қарусыз қалуы, олардың жолға шығуы әсіресе түнгі уақытта жол көлік оқиғаларына себеп болады. Жыл басынан бері солтүстік Қазақстан облысында осындай үш жол көлік оқиғасы тіркелген. Қуанышқа орай адамдар зардап шеккен жоқ. Осындай апаттардың алдын алу үшін полицейлер қандай жұмыс атқаруда? Облыстық полиция ведомствосының баспасөз қызметі дайындаған материалдан қараңыз. Жануарлардың қатысуымен болатын жол көлік оқиғаларын алдын алу жергілікті полиция қызметінің маңызды жұмыс желісінің бірі. Патрульдік полиция қызметкерлері жүргізушілермен профилактикалық әңгімелер жүргізеді. Автокөлік жүргізушілерінен қырағы болуды, жануарлардың кенеттен пайда болу қаупі туралы ұмытпауды сұрайды. Куда едете? Домой, куда? Белый. Ночное время суток повнимательнее будьте. А мне у нас сюда 100 километров. Скот выбегает. Скот выбегает. Вы знаки видите там, предупреждающие? Помогают ли они вам вообще? Ну, внимание, конечно, немного обращать больше. Повнимательнее будьте. Ага, спасибо, до свидания. Давайте, счастливо. Учаскелік инспекторлар жиындарда халыққа еркін жайылымға жол бермеуді түсіндіреді. Иесіз мал табылған жағдайда полицейлер оны арнайы орамдарға орналастырады. Олар иелер анықталғанға дейін қамауда болады, ал иелері әкімшілік жауапкершілікке тартылады. 2020 жылғы 14 тамыздан бастап ауыл шаруашылығы жануарларын жаю ережелері қолданылады. Сонымен жыл басынан бастап әкімшілікке Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 408 бабы бойынша 320 ауыл шаруашылығы жануарларын иелері тартылды. Осы жылдың басынан бастап арнайы орамдарға жануар орналастырылды. Мұдан басқа облыс автожолдарында жүргізушілердің назарын аудару үшін патрульдік автомобильдердің 18 макеті және жануарлардың 27 макеті пайдаланылады. Полиция қызметкерлері оларды жолдардың ең қауіпті учаскелеріне орналастырады. Тәртіп сақшылары мал иелерінен малды қараусыз қалдырмауды сұрайды. Айгерім Құсайынова, полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.